Алдарыңызда тұрған Netto Aya көлігі электромобиль. Запас ход 318 км және 400 км жүреді. Екі версиясы бар. Минимальный версиясы под ключ 4 миллион 600 мың тенге. Максимальный версиясы 5 миллион 550 мың тенге шығады. Полный расход мен бірге. Полноценный кроссовер. 5 есікті. Арты багажы өте үлкен. Запас кісалуға болады. На орындықтары жатады. Кожа салон. Баллондар размеры 14-тік. Кожа комбинированный. Полный электропакет. Үлкен монитор экрасенсорный. Панель пластик. На жерде пластик. Комбинированный. Простой емес. Бардачок бар. Подлагодник. Максимальный комплектацияда подогрев сиденья болады. Арты өте кең. Артына 2-3 адам сияды. Бой ұзын адамды отыра береді. Міні мен бойым 1.80. Алдыңғы водительге келетін болсақ, бұның подвескісі Марк Макферсон. Екі зарядтайтыны бар. Мынау үйде зарядтайсыздар. Простой версияда үйде 12 сағатта толық заряд алады. Полный версияда 8 сағатта полный заряд қалады. Бесключевый доступ. Одан кейінгі полный электропакет. Боковой электронный, щиток электронный. Қай есік барлығы жанып тұрған көрсетеді. Режим вождения 4 режим бар. Спорт, эко, смарт, комфорт. Электро руль гидравлика. Одан кейін кондер бар, печка бар, вентилятор режим 7-7, сенсорный, одан кейін 3G симкасы алынады, Bluetooth, Wi-Fi барлығы қосылады, голосовое управление бар, кілт кішігірім, екі кілті болады, подстаканник, на жерде максимальный комплектацияда беспроводная зарядка бар, USB порт, мультируль. Мына жерде бізде бұл минимальный комплектация болған соң, бұда тек қана мультируль болады. Егер максимальный комплектацияда круиз-контроль, датчик полоса, датчик слепых зон барлығы болады. Осындай көлікті тапсырыс берсеңіздер болады. Жоғары жағы биік. Қалған мағлұматтарды официальный сайттардан көрсеңіз болады. Мен кішігірім бір шолу жасап шықтым.